Алқанбаев Мұхтар Дәулетұлы дарынды балаларға арналған мамандандырылған Дарын мектеп-интернатының математика пәнінің мұғалімімін. Алгебра пәнінен 9 сыныпқа арналған қос бұрыштың және жарты бұрыштың формулалары тақырыбында өткізген ашық сабағымды ұсынып отырмын. Саламатсыздар. Балалар, топқа бөлінейік. Келесесінен бағып тангенс квадрат Султан. 5-шілер тангенс квадрат x плюс тангенс тангенс квадрат. Жақсы, онда балалар былай істейміз. Өткен тақырыпты қорытындылап шығу үшін қазір үй жұмысын тексердік. Әркім қазір топқа бөлінді ғой. Сол бөлінген аттарға қарай, тақырыпқа қарай мына постерді қорғап шығыңдар. Сол тақырып. Сендердікі қосу формуласы. Сендердікі жылдан бері. Негізгілер айтасыздар, ма? Математика пәнінде көптеп жиі қолданамыз. Оларға мысал келтіретін болса, ол синус а деген заңдылық саналады. Жақсы, отыра қойыңдар. Қазір сабақ өткен жаңа сабаққа қазір болып тұрасың. Келесі, бір-екі ауыз жылдам. Негізгі қасиеттерді жылдам келесі. Жалпы негізгі тригонометрияның формулалары десек болады, олар өзі бар жоғы алтақ формула. Тез альфа ол синус альфа бөлінген косинус альфа. және 1 плюс котангенс квадрат альфа тең 1 бөлінген синус квадрат альфа. Және де 1 плюс тангенс квадрат альфа тең 1 бөлінген косинус квадрат альфа. Жақсы, Султан, бұны арғай түрлендіруге болмай ма? Басқа формула шығарып Бұны болмай ма? негізі түрлендіруге болады. Бірақ негізгі алты формула болсын. Мысалы, біз синус табу үшін мына өрнектен алсақ болады. Яғни синус альфа тең түбір астында 1 минус косинус квадрат альфа. Сол сияқты өзіміз түрлендіре аламыз. Плюс-минус ше? Плюс-минус ол ширегіне байланысты. Жақсы. Тең косинус альфа. Және де кету формулалары ол негізінен ширектермен өрнектеледі. Мысалға айтып кететін болсақ, синус, косинус, тангенс, котангенс. Жалпы осы бізде 4 ширек. Қандай жағдайда қолданылады осы? Не үшін Ол таңбаларды қоятын кезде біз пайдаланамыз. келтіру формула? Және де тангенс пен котангенс ол екеуі бірдей болады. Ол ширектерде Мысалы, таңбалар. синус бөлінген 2 минус альфа. Бірінші не ескеруіміз керек? Оның біз ең бір алдымен таңбасын Таңбасын, ширектерін таңбасын, содан кейін оның синус немесе косинус. Және де соған мысал ретінде келтіретін болсақ. мынандай нәрселер. Қазір қосу формулалары сендер жазыңдар. Мына топқа бөлінгендегіден басқа екі бұрыштың қосындысының синусы мен екі бұрыштың қосындысының косинусын қайсысын жазады? Жаңа ең бірмен кім ағас екеуін шығарып отыршы. Екеуін жағып қорғап жатқан екеуін айтыстан жүрген. Сонда синус альфа плюс бет қандай болады? Косинус альфа плюс. Мынандай нәрсе жасайық. Мынау өткен тақырып, түсінікті ғой? Осы жерде альфа мен беттаны теңестірейік. Альфа тең бетта деп алшы. Альфа тең бетта. Енді беттаның орнына альфаны жаз. Синус. Тура осы нәрсені сендер жасайық. Альфа плюс альфа. Екі бұрышты теңестіреміз. Енді формулаға саламыз. Қосу формуласына. Тек ықшам бар. Екі синус альфа косинус альфа. Жақсы. Енді альфаға альфаны қоссақ не болады? 2 альфа. Жаза бұл. Синус 2 альфа. Синус 2 альфа. Тең. Неге теңден ең шыңғы нәтижені жаза бұл. Синус альфа косинус. Сонда синус 2 альфа тең 2 синус альфа косинус альфа болды. Осы синус 2 альфаны қалай атауға болады? Қандай формула деп атауға болады? Қос бұрыштың формуласы немесе екі еселенген бұрыштың тригонометриялық функциясының формуласы. Сонда бүгінгі біздің тақырыбымыз қандай екен? Қос бұрыш.
қос бұрыштың формуласы. Қазір біз қорытып шығардық. Қос бұрыштың формуласы. Қос бұрыштың формуласы. Қос бұрыштың формуласы сонымен синус 2 альфа неге тең екен? Жақсы. Тура осындай. Енді мына жақта жасап жатты. Косинус 2 альфа неге тең екен? Жаза қойшы. Сонда біз жаңа тақырыпты өткен жолғы тақырыппен байланыстыра отырып өзіміз қорытып шығардық. Синус квадрат альфа. Жақсы. Сонда мынау біздің ағарысы отырған. Рахмет. Екі формуланы шығардық. Ағарыспен Эльнұрдың көмегімен екі формуланы шығардық. Осы жаңа тақырыпқа қатысты. Енді косинус 2 альфа, косинус квадрат альфа, минус синус квадрат альфа болды. Осыны арқай түрлендіріп көрейікші. Кім түрлендірді? Негізгі тригонометриялық формула. Сендер топтамен соны қолданып көрді. Косинусты синус арқылы немесе синусты косинус арқылы жазады. Косинус квадрат альфа 1 минус синус квадрат альфа. Это 1 минус косинус. 1 минус косинус квадрат. Жақшаның алдында минус болғандықтан плюс болады. Косинус квадрат альфа 2 минус 1 болады. Сонда мынау негізгі қосымша тағы бұрышы косинус 2 альфа неге тең екен? 2 косинус. Тура осыда мен синусты косинусқа айландырдым. Косинусты синусқа айландырып жазуға бола ма? Сонда біз түрлендіріп шығарып отырмыз. Біреуін жаза ма? Кім жазады? Жақсы. Дұрыс па? Сонда толық біз қос бұрыштың формуласын қорытып шығардық. Котангенс 2 альфа неге тең? Осы жерден синус 2 альфаны осы формуланы қолданайық. Сонда 2 синус альфа бөлінген 2. Екесі кем бұл? Косинус альфа бөлінген 2. Шығады бұл. Қос бұрыштың формуласын қолданып. Осы формуланы біз қалай деп атасақ болады? Анау бұрыштың жарты формуланы жарты бұрыштың формуласы. Сонда біз осы формуланы тағы пайдаланадық. Келесі минус синус квадрат альфа бөлінген 2. Жақсы. Тангенс альфа мен котангенс альфа тура осылай дәлелденеді. Сонда біздің тақырыбымызды толықтыратын болсақ, қазір қандайдан қос бұрыштың және жарты бұрыштың формулалары. Жарты бұрыштың формулалары. Жаңа тақырып өздерінің көмектерімен анықталды. Формула түсінікті ма? Минус там ағарсы. 9-дан қанша шығады? Синус квадрат x плюс косинус квадрат x пен аштым. Косинус 2x жаңа формула. Косинус квадрат x минус синус квадрат x пен аштым. Сосын Тақырыпқа байланысты ағылшын тілінен термин сөздерді талымызға оқып шығарып. Келесі сабағымызды қорытындылау үшін тест тапсырмасы тестті оқи берсінші. аргумент, период, косинус, синус, функция және тригонометрия. Зипрейт бағдарламасын тексереміз қазір. Осыған бойынша бағдарламасын берді. Болмады. Жақсы. Тесттің осы жердегі анау алдарында жатқан проценті бойынша бағаларыңды шығарасыздар. 100% алған кім? Айзада екеуі. Ал енді осыған сараптама жасайтын болсақ, қайсысы тақырыптан қате кетті, қайсысы сұрақтан қате кетті? 61 462 есепті үйге алынды.
және с тобына 471 алынады. Және осыға шықпай қалған тақырыптарды есептерді шығарып келесіздер. Жарай ма? Жақсы, сау болыңыздар.